Барлықтарыңызға сәлем достар. Бүгін біздер қуырылған балық дайындайтын боламыз. Балықты алдын ала тазалап, жуып және де кесіп қоямыз. Бөлек ыдысқа ұнымызды, қара бұрышымызды, паприка және де тұзымызды салып, онға жақсылап тұрып араластырып аламыз. Ұнымыз дайын болған соң, кесілген балығымызды осы ұнға салып, жақсылап тұрып аунатып аламыз. Қызып тұрған майға осы балығымызды жақсылап тұрып қуырып аламыз. Майын кептіру үшін қуырылғаннан кейін міндетті түрде салфеткаға кептіріп алуымыз керек. Біздің балығымыз дайын, барлықтарыңызға ас болсын. Және де гарнирге өзіңіздің қалағаныңыз бойынша жасауға болады. Менде гарнирге күріш, сіздер картоп немесе макарон өзіңіздің қалағаныңызша болады. Балық өте дәмді және де қытырлақ болып шығады. Барлықтарыңызға ас болсын, жасап көруге кеңес беремін.